Нұротан партиясының 18-ші съезіндегі қоғам. Әл-ауқат алдағы 10 жылдықтың 10 міндетін жүзеге асырудағы елбасының әлеуметтік қамқорлық атты жаңа әлеуметтік шарасын Шымкент қаласында кеңінен насихаттау мақсатында баспасөз конференциясы өтті. Конференцияда әлеуметтік саясаттың жаңа бағыттарының жүзеге асырылу туралы қала әкімінің орынбасары Гүлжан Құрманбекова мен жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының басшысы Ғалымжан Балтаев айтып берді. Бүгінгі брифингте күнкөрісі төмен, оның ішінде көп балалы отбасыларды қолдау шаралары кеңінен талқыланды. Демек, бұл дегеніміз атаулы әлеуметтік көмек көрсету критерийін ең төменгі күнкөріс деңгейінен көтерілетін болады. Сонымен қатар аз қамтылған отбасылардың, оның ішінде кәмелеттік жасқа толмаған балаларына ай сайын 20789 теңгеден жәрдемақы төленіп, күнкөріс деңгейінің 70% құрап отыр. Елбасымыз көп балалы отбасылардың және халықтық әлсіз топтар отбасыларына баспана, бюджеттік үйімдерде жалақыларды көбейту бойынша және де 30% жалақыны көбейту бойынша әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмекті төлеу бойынша тапсырманысын кесіп берді. Осыған байланысты биылғы жылы негізгі жұмыстарымыздың бірі осы бағытта жұмыстар атқаруды бастадық. Бүгінгі жиында баспана кезегінде тұрған аз қамтылған отбасылар да назардан тыс қалған жоқ. Бүгінгі таңда баспанамен қамтамасыз ету өзекті мәселелердің біріне айналып отыр. Осы жылы шаһарымызда 4524 пәтерлі 81 үйдің құрылысы жүргізілсе, оның 14-і жалдамалы тұрғын үй болмақ. Бүгінде қаламызда статистика бойынша жалдамалы пәтерге кезекке тұрған азаматтар саны 37276-ға жетіп отыр. Айта кетсек, аталмыш тұрғын үйлер әлеуметтік жағынан әлсіз санаттағы азаматтарға және жас отбасыларға беру жоспарланып отыр. Биылғы жылы осы аз қамтамасыз етілген әлсіз топтағы отбасыларға жыл соңына шейін 1368 пәтерді тапсырып таратамыз деп жоспарлап отырмыз. Ол дегеніміз қазіргі таңда әлсіз топтағы азаматтар 2006 жылғы азаматтар күтіп отырған болса, биылға жылдың соңына шейін 2006 жылдан 2009 жылға шейін пәтер беруді мәселесін шешек деп болжап отырмыз. Мәліметтерге сүйенсек, 2018 жылы 10774 отбасы атаулы көмек алса, биылғы жылы 1 сәуірден бастап 20000-нан астам отбасыға дейін ұлғаяды деп жоспарлануда. Сондай-ақ, жергілікті бюджет есебінен 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай алтын күміс алқа иегерлеріне 5 есептік айлық көрсеткіш мөлшерінде биылғы жылы батыр аналарға барлығы 119 миллион теңге төленіп, наурыз айының соңына дейін жеке есеп картасына аударылатын болады. Бауыржан Ибрагимов, Нұрболат Әмір, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.